атаулы әлеуметтік көмектің арқасында кәсіп бастаған ақтөбеліктер көпке үлгі көрсетіп отыр мәселен қобда соңғы бір жыл ішінде ұсақ және ірі қара алған 200-ге жоқ отбасы тұрып жатыр мемлекеттің қолдау шараларын ұтымды пайдыланып, тұрмысын түзегендердің кейбірі енді қожалық құрмақ кәсібін дөңгелеткен азаматтарға жергілікті билік қолдау көрсетуге дайын қойлары қоздап малының бас арта бастаған нұргүл жаубатырова бүгінгі тірлігіне риза себебі қорадағы ұсақ жандық табанды еңбектің арқасында келген еді нақты айтқанда былтырдан бері көпбалалы отбасына берілген атаулы әлеуметтік көмектің бір бөлігі ай сайын мал алуға жұмсалған нәтижесінде өткен күзде жиырма бас қой мен жеткілікті деңгейде жем жиналды сөйтіп өзі шаштараз ал жолдасы таксиші болған отбасының тұрмысы жақсара түсті төрт баланың киімі бар төрт баланың тамағы бар деген сияқты ақша дейтін ауыспайды қарағанда бірақ соны әйтеуір жеткізуге тырысып солай жаңағы асп ға түскен ақшаға сол мал алып жатырмыз ары мүмкін ірі қарасын аламыз ба деген ой бар енді өткен жылы қобды ауданында екі жүз сексеннен астам отбасына атаулы әлеуметтік көмек тағайындалса оның жүз тоқсан екісі қосалқы шаруаларын дамыту үшін ірілі ұсақты мал алған қыстан түлетіп шығарғандардың арасында алдағы бірер жылда қожалық құрмақ ойлары бар жергілікті әкімдікте өтінішті қабылдап қарауға дайын қазір аз қамтылған отбасылармен де жұмыс қарқын алған екі мың жиырмасыншы жылы тек қана жүз отбасы ғана атаул әлеуметтік көмек алып отыр ол да болса жаңағы жеке шаруашылығын дамытудың нәтижесінде ғана болып отыр сонымен қоса тұрақты жұмыс орындарына да біз орналастырдық жетпіс азаматты және сонымен қоса он алты аз қамтылған отбасылар мемлекеттік грантқа ие болып ол жаңа мемлекеттік грант 500 де бес теңгеден алып олар өзінің жеке кәсіптерін ашты биыл атаулы әлеуметтік көмек алушылардың қатары азайды дейді мамандар бұл тағайындау ережесіне енгізілген өзгерістермен байланысты көрінеді оған сәйкес көмекке жүгінген отбасының бір мүшесі жұмыспен қамтылуы тиіс әнуарбек мырзатайұлы болат молдағалиев ақтөбе облысы хабар 24.